Баста ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Жамбыл облысында 1 гигаватт жел энергиясын пайдаланатын жаңа гибридті электр станциясы салынады. Ол мирный жобасы аясында жүргізіледі. Ал оны Қазақстан мен Франция жүзеге асырады. Осылайша елдер энергетика көздерін дамытып, жаһандық жылумен бірлесіп күресуді жоспарлап отыр. Бүгін сенаттың жалпы отырысында тиісті заң мақұлданды. Біріккен жұмыстың негізінде елдегі көмір қышқыл газ шығындарын жылына 2 миллион тоннаға азайту көзделіп отыр. Бұдан бөлек 250-ге жуық тұрақты және 2500 уақытша жұмыс орны ашылады. Арнайы жобаға шамамен 820 миллиард теңге инвестиция тартылады. Электр станциясын 2026-2027 жылдар іске қосу жоспарланған. Қазіргі таңда әлем елдері жаһандық жылыну мәселесіне баса мән беріп отырғаны белгілі. Біздің елімізде қоршаған ортаны сақтауға арналған нақты шараларды жүзеге асыруда. Осы ретте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев таяуда Дубайда өткен COP28 климат жөніндегі саммитте аса маңызды мәселелерді көтерді. Сол кезде президентіміз метан қалдықтарын азайту жөніндегі жаһандық міндеттемеге Қазақстанның қосылатынын да туралы мәлімет берді. Ал бүгін қаралған арнайы келісім елімізде жаңартылатын энергия саласындағы ірі жобаны іске асыруды көздейді. Еліміздің аумағына қауіпті тауарлардың өткізілуі және инфекциялық аурулардың сырттан келуі мен оның тарауына тосқауыл қойылады. Бүгін сенатта ТМД-ға қатысушы мемлекеттердің аумақтарын санитарлық қорғау саласындағы ынтымақтастық келісімін ратификациялау туралы заң мақұлданды. Ол ТМД-ға мүше мемлекеттер азаматтардың санитарлық эпидемиологиялық сауаттылығын қамтамасыз етуге бағытталған. Құжатта тараптардың бірін-бірі жедел хабардар ету, эпидемияға қарсы шараларды жүргізуде практикалық және техникалық көмек көрсету міндеттемелері айқындалған. Келісімді ратификациялау аса қауіпті аурулардың туындайтын төтенше жағдайлардың алдын алуға мүмкіндік береді және еліміздің халық денсаулығына оң септігін тигізеді деп күтілуде. Жалпы заңды қабылдау теріс және өзге де жағымсыз әлеуметтік экономикалық және құқықтық салдарға әкеп соқтырмайды. Қызылша жұқтырған ақтөбелік 5 бүлдіршіннің халі ауыр. Дәрігерлер балаларды аурухананың жансақтау бөліміне жатқызған. Жалпы қазір өңірдегі медицина мекемелерінде 135 адам ем алып жатыр. Олардың 70%-ы кәмелет жасына жетпеген балалар. Ересектерлердің дені сырқаты бар жанмен етене араласып ауруға шалдыққан. Сондықтан мамандар дер кезінде екпе алу керектігін айтып дабыл қағуда. Қазір облыста 50 мың дана вакцина бар. Кез келген емханада тегін екпе жасатуға болады. Стационарға түсетін науқастардың барлығы, ол жалпы орташа және ауыр халде түсетіндер. Оның себебі де, оның басты себебі балалардың арасындағы жаңағы профилактикалық екпені алмауынан. Емдеу іс-шаралары және диагностикалық хаттамаға байланысты толық көлемде диагностикалық және емдік шаралар жүргізуде. Былтыр 2,8 миллион қазақстандық медициналық скринингтен өткен. Олардың 1,1 миллионы ауылдағы ағайындар. Бұл жайлы денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Дегенмен бұл көрсеткіш өткен жылға қойылған межеден төмен. Жауаптылар жыл көлемінде 3,5 миллион халықты медициналық тексерістен өткізуді жоспарлаған болатын. Көп жағдайда біздегі Бұхара салғырттық танытады, тұрақты қаралып денсаулығында кінәратты анықтауға тырысатын тұрғындар некен саяқ. Я скрининг туралы естідік, естіп жүрміз. Оған бару керек деп қоямыз да, бірақ ол план күйінде ғана қалып жатыр. Өкінішке орай, көп адамдарды сөйтіп жүр мен сияқты. Скрининг жоқ, өтпедім. Қазақ деген ауырғанда ғана барады ғой. Ана кабинет істемейді, мына істемейді, ана неге Олимпқа барыңдар, оған барғанда қымбат. Ну, өте алмай қаласың. Жағдай осылай. Скринингке шақырылған қарашаның тек 80% ғана аққабаттылардың қызметіне жүгінеді. Ал қалған халық қолды бірақ сілтеп бейжай жүр. Рас, ауруы асқынып, жанына батпайынша біздегі Бұқараның көбі емханаға аттап баспайды. Тіпті скринингтен өтпек түгілі атауын бірінші рет естіп тұрғандар да кездесті. Ал мамандар дұрыс жасалған диагностика аты жаман аурудан адам өмірін арашалап қалуға мүмкіндік береді дейді.
В Республике Казахстан на сегодняшний день... Казахстанда онкология ауруын анықтау мақсатында 3 түрлі скрининг жүргізілет. Олар жатыр мойны обыр скрининга. Бұл бойынша 30-70 жас аралығындағы әйел адамдарды тексереміз. Ал сүт безі обырына скрининг 40-70 жастағы азаматшаларға жасалар. Сондай-ақ барлық 50 жастан асқан ер және әйел адамдарға тоқшек обыр скринингінен өту міндеттелет. Елде обыр дерті дендеп тұр. Соңғы жылдары онкологиялық ауруларға душар болған бұқараның саны 4-7 пайызға өскен. Алайда сырқат салдарынан көз жұматындар 7-8 пайызға азайып отыр. Бұл тұста скрининг барысында ауру анықталып алдын ала ем қабылдаған адамдар себеп. Мамандар скринингке салғырттық танытпауға шақырады. Сонда ғана жұрт арасында жаман ауру аталып кеткен кеселдің жолын кесуге болады. Статистикаға сүйенсек, 2022 жылы 40 мыңға жуық қазақстандық қатерлі ісікке шалдыққан. Өкінішке орай олардың 13 мыңы қайғылы жағдайда аяқталды. Шернияз Жалғасбекұлы, Мұрат Әріпханов, 24 кезет. Еліміздің құзырлы органдарында 1999 жылға дейін шетелдік азаматтар асырап алған қазақ балалар жайында ақпарат жоқ. Мұқит асып кеткен ұл-қыздарымыздың мәселесін сенатор Дархан Қыдырәлі көтерді. Статистикаға қарасақ, сәбилерді өз тегіне жаздырып, елшілікпен байланысты үзіп, ізім ғайым жоқ болғандар аз емес. Мәселен, Африкаға кеткен 30 баладан, Америкадағы 104-нен, Бельгиядағы 113 баладан хабар жоқ. Оңтүстік Африка, Кения, Филиппин, Мексика, Мальта, Аргентинаға кеткен 120 баланың санатын анықтау керек дейді депутат. Бала құқықтарын қорғау саласындағы өкілетті орган болып саналатын оқу ағарту министрлігінің мәліметіне сүйенсе, конвенцияға қол қойғалы бері шетелдік азаматтар 158 баланы асырап алған. Соның ішінде 13-19 жылдары 157 бала шетел асса, соңғы 4 жылда бір бала сыртқа шыққан. Көрсеткіштің күрт төмендегені әрине қуантады. Конвенцияға қол қойғанға дейін 99-2011 жылдар арасында шетелдіктер 8805 баланы асырап алған. Өкінішке қарай есеп бермейтіндер де аз емес. Оңалту орталықтарындағы мұғалімдердің жалақысы аз, арнайы білім алушыларға жағдай жасалмаған. Бұл мәселені бүгін сенат қабырғасында депутат Талғат Жүнісов көтерді. Айтуынша, былтыр күзде мектеп мұғалімдерінің жалақысы 30%-ға өскенде мүгедектігі бар балаларға білім беретін 20 мыңнан астам мұғалім назардан тыс қалған. Сондықтан да бұл салада маман тапшылығы байқалады. Кадрлар арнайы балабақшалар мен мектептерде де жетіспейді. Республика бойынша 11 өңірде 29 арнайы мекеме ашылуы керек. Себебі 24 мыңнан астам ерекше бала кезекте тұр. Айта кетейік, елімізде 188 мың бала арнайы күтімді қажет етеді. Оның 55 мыңы мектеп жасындағылар. Арнайы балабақша мен мектептерде оқыту сапасы дұрыс бақыланбайды. Интеллектісі бұзылған балалар арналған мектеп түлектерін жұмысқа орналастыру деңгейі өте төмен. Бұдан бөлек арнайы педагогтардың, әсіресе сурды мен тифло педагогтардың тапшылығы мен олардың біліктілігін арттыру курстары жетіспейді. Бүгінгі таңда арнайы мектеп-интернаттардың материалдық базасы әлсіз, жабдықтау нормаларына сәйкестігі тек 40% ғана құрайды. Алматы әуежайының жаңа халықаралық терминалы маусым айында іске қосылатын болды. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 87% аяқталған. Жоспар бойынша инфрақұрылым жыл сайынғы жолаушылар тасымалын 14 миллионға, ал жүк тасымалын 100 мың тоннаға жеткізуге септеспек. Бұл жайында үкімет басшысымен кездескен мердігер компания президенті Серкан Каптан айтты. Алихан Смайлов еліміздің көлік логистика әлеуетін арттыруға үлкен көңіл бөлетінін атап өтті. Жаңа терминал саладағы қызмет сапасын арттырып, жайлылықты жоғары деңгейін қамтамасыз етуге тиіс деді. Қазақтелеком акционерлік қоғамының мобильді операторларының бірі жаңа инвесторға берілуі мүмкін. Бұл мәселе бүгін үкіметте талқыланды. Экономиканы демонополизациялау бойынша комиссияның отырысында байланыс операторының бірін бәсекеге қабілетті нарыққа шығару жайы қарастырылды. Қазір шетелдік инвесторлармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Премьер-министр Әлихан Смайылов бұл бағыттағы жұмысты жеделдетуді тапсырды. Аталмыш өзгерістер қызмет сапасын жақсартып, телекоммуникация саласының дамуына оң әсерін тигізеді деп күтілуде.
Жыл басынан бері 102 операторына тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты 4,5 мыңнан астам хабарлама түскен. Ішкі істер министрлігі осындай мәлімдеме жасады. Бүгінде ведомство отбасылық жанжалдарға қатысты әрбір сигнал бойынша ден қою шараларын қолға алған. Қазір полицейлердің көмегімен жәбірленуші әйелдер мен балалар арнайы дағдарыс орталықтарына орналастырылып тиісті жәрдем алып жатыр. Таңшолпан Керімованың жасы 30-да, 2021 жылы екі қызын алып Тараздан Астана қаласына қоныс аударған. Оған себепте жоқ емес, бұрынғы күйеуі тыныштық бермеген. Ресми түрде ажырасқан соңда қыздарын көремін деп сылтауратып келетін әке әр кездесуде Таңшолпанды соққының астына алады екен. Бүгінде бұрынғы жолдасы Елордаға келіп ұрып-соғуын қоймай отыр. Қос қызын жетектеген келіншек осымен екінші рет дағдарыс орталығын паналауға мәжбүр. Мартта бізде той болды. Сол тойдан кейін басталды бізде осылай жанжал. Заң жүзінде 2018-де бізге ажырасуға рұқсат берілді. Сот шығарып берді, әр суббота күні ол кезде бір қыз еді. 2016 жылғы тоғжан деген. Әр сенбі сағат 11-ден 4-ке дейін мамасының қатысуымен көруге рұқсат деген. Әр сенбі келеді, баланы көріп отырып қайтатын уақытта ұрыс төбелес шығарады. Үйге келіп отырып шайға болмайтын нәрсеге. Не шай, неге нандай, неге күлмейсің, неге дұрыстап амандаспайсың. Сөйлесең сөйледің, сөйлемесең сөйлемедің, қарасаң қарадың, қарамадың, солай себепсіз солай ұратын болды ата-анамның көзінше. Бір жылдың ішінде дағдарыс орталығына шамамен 200-ден астам жәбірленуші түседі. Оның 60-қа жуығы әйел болса, 150-ден астамы кәмелет жасқа толмаған балалар. Қазір елде тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккендерге қол ұшын созатын орталықтардың саны 70-ке жуықтады. Оның 19-ы жәбірленушіні уақытша баспанамен қамтамасыз етеді. Онда психологиялық, әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетіледі. Қазіргі кезде 18 әйел бар. Оның арғы 40-ы кәмелет жасқа толмаған балалар. Қызмет алушыларға ешқандай бұл жерде ақы төленбейді. Бұл жерде мемлекет тарапынан толығымен тегін қолдау көрсетеді. Жаңағы атап өткен 4 мезгіл тамақ мәзірімен, сонымен қатар жаңағы төсек орын жабдығымен әр тұрғынға қызмет алушыға бір бөлмеден бөлінеді. Сонымен қатар олардың түскен балалары да бар. Балалардың оқуынан қалмас үшін мектепте жақын маңайда мектепке орналастырыламыз балаларды. Одан бөлек мектепке дейінгі балаларға жұмыс жасайтын арнайы тәрбиешінің көмекшісі бар. Отбасы мүшелеріне күш көрсетіп, денсаулыққа зиян тигізгендер 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Яғни былтыр жазалау мерзімі 2 есе ұлғайған. Жауапкершілік қатаңдаса да зорлық-зомбылық әрекеттер тыйылар емес. Бұл тұрғыда жауапты ведомство арнайы рейд жүргізуді қолға алып отыр. Тәртіп сақшылары тұрғылықты жері бойынша тұрмыста құқық бұзушылыққа бейім азаматтарды тексереді. Профилактикалық іс-шара барысында 11 мыңға жуық профилактикалық есептегі тұрған бір тексерілді. Мыңға жуық қорғау нұсқамасы қойылды. Тума туысы, көршілері, я басқа да бір адам осы тұрмыстық жанжал саласында құқық бұзушылық орын алған естісе, білсе, оны хабарлай алады. Бұл бойынша жаңа полиция қызметкерінің арызданушын арыз керемес, өзі жаңағы барып, анықтап, соның бәрін фиксация жасап, өзі әкімшілік іс қозғай алады. Отбасын ойран ететіндерге жауапкершілік тағы да күшейді. Жуырда ғана ішкі істер министрлігі балалардың құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл және депутаттармен бірлесіп заңнамаға бірқатар түзету енгізді. Енді жанұя мүшелеріне қол көтергендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Онымен қатар сотқа агрессорды психологиялық түзету орталықтарына жіберу құқы берілді. Бұдан бөлек тұрмыстық жанжалдарды арнайы полицейлер тергемек. Альмира Оразбай, Мерей Талап, 24 Кизет. Елімізде көлік тізгіндегендер заңды жиі бұзады. Мәселен, олар былтыр жылдамдықты 4 миллион рет асырып, 2 миллион рет арнайы белгілерді елемеген. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі Қайсар Сұлтанбаев мәлім етті. Сондай-ақ 300 мыңнан астам жаяу жүргінші де жол ережесін бұзған. Дегенмен, өткен жылмен салыстырғанда тіркелген деректердің саны 20%-ға төмендепті. Ауыр сол құқық бұзушылықтар болып жатса, ол жерде тек қана айыппұл салу емес, мынау жүргізуші куәлігінен айыруға дейін және де қамауға алуға дейін шаралар қолданып жатады. Ал енді ұсақ түйек жол ережесін бұзу фактілері кезінде, ол кезде осы предупреждение деп жатамыз ғой, ескертумен де шектелу әкімшілік кодексінде көзделген. Соның бірі мынау 620-бап.
Жахан жаңалықтар мен жалғастырайық. АқШ пен Ұлыбритания Йемендегі хуситтерге қарсы тағы да соққы жасады. Бұл жолы екі елдің ұшақтары мен әскери кемелері Ансар-Ала қозғалысының бақылауындағы Дамар, Сада, Таис, Хаида мен Әл-Байда провинцияларын атқылап отыр. Әл-Хада телеарнасының мәліметі бойынша шабуыл хуситтердің Әл-Карн лагеріндегі нысандарына жасалған. Бұдан бөлек Хадидадағы әуежай маңында да жарылыстар болған. Әзірге зардап шеккендер мен көз жұмғандар жайлы ақпарат жоқ. Таиландта пиротехника зауытында жойқын жарылыс болып, соның салдарынан 20 адам көз жұмды. Ондаған адам жарақат алған, зардап шеккендердің барлығы қазір ауруханада жатыр. Жергілікті билік өкілдері таратқан ақпарат бойынша жарылыстың қуатты болғаны сонша фабриканың күлі көкке ұшқан. Әзірге бұл оқиғаға не себеп болғаны белгісіз. Полиция тергеу жұмыстарын бастады. Газа секторының бірнеше өңірін аштық жайлады. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері осылай деп мәлімдеп отыр. Олардың дерегінше ауа райы күрт суытқаннан кейін аймақта жағдай ұшыға түскен. Анклавтағы жазықшы жұрттың нәр тартпай үстісіз босып жүргеніне үш аптадан асты. Қазір 300 мың адам қираған ғимараттарды паналауда. Халықаралық ұйым өкілдері қайырымдылық көмек өткізетін жолдарды ашу туралы үндеу жасады. Айта кетейік, осы айда жүк көліктерінің төрттен бір бөлігі ғана межелі жеріне жеткен. Қолайсыз ауа райы Европа халқын әбігерге салып жатыр. Мәселен, Бельгияда қалың қардың кесірінен көшеде көлікпен жүру қиындаған. Қалаларда ұзын сонар кептеліс, сойын жолдардағы жағдай да мәз емес. Пойыздардың көбі кестеден кешікті. Соның салдарынан ел тұрғындары діттеген жеріне дер кезінде жете алмай отыр. Синоптиктердің болжауынша, қолайсыз ауа райы апта соңына дейін жалғасады. Мен мінетін пойыз Льеж қаласынан келуі керек еді. Енді ол қарға байланысты кешігіп келетін шығар. Бір жағынан қардың жауғанда жақсы, қаланың көркіне ерекше рең береді. Германияда да осыған ұқсас жағдай. Бір тәулік ішінде Франкфурт, Мюнхен мен Дюссельдорфта 40 сантиметр қар жауған. Соның салдарынан жүздеген ұшақ әуеге көтеріле алмай қалды. Мектептер уақытша жабылып, оқушылар онлайн режимге көшті. Ауа райы қолайсыздығынан жолдарда көлік апаты жиілеп кеткен. Қалыптасқан жағдайға байланысты жергілікті билік тұрғындарға үйден шықпауға кеңес береді. Ресейде жұмыс берушілер дабыл қағып отыр. Елде 200 мың курьер, 50 мың жүргізуші, 50 мың көше тазалаушы жетіспейді. Әсіресе тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, құрылыс және көлік логистика салаларында жұмысшы тапшы. Биылғы қыс Мәскеуде көше тазалаушылардың жетіспейтінін көрсетті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында жұмысшы тапшылығы 50%-ға жетті, дейді мамандар. Жұмысы ауыр көше тазалаушының жалақысы шамамен 60 мың рубль, яғни 300 мың теңге. Ал жеткізушілер бұған қарағанда екесе артық табыс табады. Мәскеуде курьердің жалақысы шынымен де жоғары. Айына 150-200 мың рубльге дейін жетуі мүмкін. Бұл салаға кетемін деген жұмысшыны ұстап қалу үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы да жалақы деңгейін көтеріп жатқанын көріп отырмыз. Ресейдегі электронды сауда көлемі пандемия кезінде күрт өсе бастады. Қазір бұл сала жыл сайын 30% өсім көрсетіп отыр. За три года практически удвоился. Үш жыл ішінде электронды сату көлемі екесе өсті. Әрине, бұл қосымша кадрларға деген қажеттілікті тудырды. Курьер, жүргізуші және буып түйуші мен қойма қызметкері сияқты жұмыскерлер қажет. Логистика басқа салалардан жұмысшылар тарта бастады. Компаниялар біліктілігі төмен қызметкерлеріне жағдай жасауға да дайын. Ол үшін жалақыларын көтеруді. Бір жылда қоймашылардың еңбек ақысы 12%-ға, буып түйішілердің табысы 16%-ға, ал курьерлердің табатын ақшасы 17%-ға өскен. Ресейдің еңбек нарығындағы маман тапшылығы бұрын соңды болмаған деңгейге жетті. 2023 жылдың қорытындысы бойынша экономиканың әртүрлі салаларында 5 миллион адам жетіспейді. Елдегі кәсіпорындардың 90%-ы жұмыскер іздеумен әлек. Ал орталық банк жұмыс күшінің тапшылығын Ресей экономикасының басты проблемасы деп атады. Дананұржан Шахзод Гамиров, Ресейден 24 кезі. АқШ 29 қаңтарды елдегі салық маусымының ресми басталу күні деп жариялады. Енді дәл осы күннен бастап агенттік өткен жылдың декларацияларын қабылдауға және өңдеуге кіріседі. Салық науқаны кезеңінің соңғы мерзімі 19-15 сәуірге дейін 128 миллионнан астам азамат декларация тапсыруы тиіс. Кешіктірілген жағдайда өсімпұл төлеуге мәжбүр болады. Тақырыпты әріптесіміз Айжан Сыдықова тарқатады.
Ақштың салық жүйесі федералды, штаттық және жергілікті деп үшке бөлінеді. Әрқайсының салық салу бойынша өз өкілеттіліктері бар. Мәселен, федералды үкіметтің аймақтық жүйеге араласуына еш құқы жоқ, құзыреті жүрмейді. Сол секілді штаттарда да өзіндік салық жинаушы жүйелер бар. Бұл сала параллельді қағидамен жұмыс істейтіндіктен белгілі бір табыс көзінен жалпы және жергілікті деңгейде салық алынуы мүмкін. Елдегі бюджет кірістерінің басым бөлігін жеке тұлғалардың табыс салығы құрайды. Штатқа байланысты оның көрсеткіші 13,3%-ға дейін жетеді. Көшбасында Калифорния тұр, ал Аляска мен Невада жеке табыс салығын төлемейтін 9 штаттың қатарында. Федералды деңгейде ол жылдық кіріске байланысты 10-37%-ға дейінгі прогрессивті мөлшерлемемен есептеледі. Сондай-ақ ақштың арқасында кәсібін дөңгелетіп отырған резидент еместерде тапқан табысынан салық төлеуге міндетті. Сатылым үшін салық 46 штатта міндеттелген. Бұл аймақтық кірістің негізгі ірі көздерінің бірі. Оның көрсеткіші 9,5%-ға дейін өзгеруі мүмкін. Әдетте тұтыну салығы баға белгілерінде көрсетілмейді, бірақ кассадағы тауардың бағасына қосылады. Биыл елдің салық басқармасы тікелей электронды өтініш беру пилоттық жобасын енгізеді. Енді тұрғындар 2023 жылға декларацияны тікелей онлайн агенттікке тапсыра алады. Соған қарамастан салық саласында әлі де түсініспеушіліктер аз емес, сондықтан азаматтар көбіне арнайы мамандардың көмегіне Азамат ретінде салық төлеуге әркім жауапты. Себебі салық арқылы қоғамдық көліктеріміз, өрт сөндірушілер қызметі мен мектептер қажеттіліктермен қамтылып отыр. Өз басым салықты уақытылы төлеймін, бірақ төлем жүйесі күрделі болғандықтан өз бетімше емес арнайы мамандардың қызметін пайдаланам. Иә, мен белсенді салық төлеушілердің қатарынанмын және салықты уақытылы берген дұрыс. Себебі салық жолдарымыздың сапасын арттыруға, кәсіпкерлік саласын дамытуға көп көмегін тигізуде. Мен салықты есепшінің көмегімен төлеп тұрам. Ақшта салықтан жалтару ауыр қылмысқа жатады. Ол үшін мүлкін тәркілеп, тіпті түрмеге де қамау мүмкін. Мұндай істерді арнайы салық соты қарайды. Олар заңды және жеке тұлғалардың салық органдарына шағымдары бойынша соттаулары мен төлемдерден жалтару туралы айыптау істерінде бақылауында ұстайды. Айжан Сыдықова, 24 KZ, Америка Құрама Штаттарынан. Әлемдегі ауысылға қарсы ең тиімді вакциналардың бірі біздің елде өндіріле бастайды. Тиісті келісімге Парижде Бөрлінгел Ингельхайм Франс тобы мен Каз Биофарм қол қойды. Құжатта технологияны қазақстандық өндірушілерге біртіндеп табыстау қарастырылған. Бастапқы 20 миллион доза келесі жылы шығарылады. Ал 2026 жылдан бастап өндіріс толық циклға көшеді. Бұл Орталық Азияда қолға алынған алғашқы жоба. Қазақстан француздардың стратегиялық серіктесі, халықаралық эпизоотиялық бюро отандық вакцина. Бұл француз президентінің Қазақстанға сапарының нәтижесі. Сол кезде Қазақ еліне мен де барғанмын. Осылайша екі жақтың тымақтастық тереңдеп, бірнеше жоба қолға алынды. Біз соған куә болып отырмыз. Мерейлі сәтке өте қуаныштымын. Проект біздің арғарай жақсы жетек европалық стандарттарға сай проекттердің және технологияларды енгізуге мүмкіндік береді бізге. Бұл проекттің арқасында біз өзіміздің кадрларымызды дайындаймыз, бұл проекттің арқасында біздің өндірісімізді өсеміз. Келешекте жалпы осы проект өзінің бір толық екінші табынан аяқталғанда біз экспорттарға препараттарды экспортқа шығарамыз деп отырмыз. Және бұл проект бірінші проект болып есептелінеді. Келесі проекттерде бізде басқа да осы жетекші осындай еуропалық компаниялар мен жаңа бір препараттарды енгізуді көздеп отырмыз. Бұл вакцинаны өндіру өте қиын іс. Терең сараптаманы қажет етеді. Біздің топ әріптестік орнатуға болатын өз көзімен көру үшін Қазақстанға барып қайтты. Мамандарымыз өте разы, бәрін сапалы деп бағалады. Осылайша ортақ келісімге келдік. Қазақстан ауыл шаруашылығы саласы бойынша неміс кәсіпкерлері үшін тартымды елдердің бірі. Географиялық тұрғыдан орналасу жағдайы, аумағының ауқымы мен нарықтағы тәжірибесі шетелдік инвесторлардың ерекше қызығушылығын туғызып отыр. Осы себепті Германияның бизнес өкілдері еліміздің ауыл шаруашылығын қаржыландырып қана қоймай, технологиялық әдіс тәсілдермен де бөлісуге мүдделі. Өйткені Қазақстанның агроөнеркәсіп кешені саласында әлеуеті жоғары дейді неміс агробизнес альянсының директоры Пэр Брондерсон.
Зығыр тұқымдарын, зығыр майын соңғы кездері кез келген неміс дүкендерінің сөрелерінен байқауға болады. Әсіресе биомайдың сапасы өте жоғары. Қазақстан бұл мүмкіндікті пайдаланып, әлемдік нарыққа көбірек тауар жеткізе алар еді. Өйткені сіздің елдің ет және сүт өнімдерінің өндірісін арттыру үшін аграрлық өнеркәсіптік кешенді дамытуға қауқары жетеді. Соңғы 20 жылда шетелдік инвесторлар арасында жоғары беделге ие болды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың осы бағытты дамытуға көңіл бөлгені қуантады. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қарағандық ғалымдар туберкулез дертін тиімді емдейтін нано тасымалдаушы жасап жатыр. Бұл қарапайым тілмен айтқанда өкпеге тікелей дәрі жеткізетін элемент. Бұл құрт ауруына шалдыққандар кемі 2 сағат сайын уыс-уыс дәрі ішуге мәжбүр болатын еді. Соның кесірінен ағзаның өзге мүшелеріне зор зақым тиетін. Жаңа жоба қолдау тапса әлемдік деңгейдегі тың жаңалық болуы мүмкін. Қазір оған гонконгтық ғалымдар қызығушылық танытып отыр. Туберкулез тудыратын қоқ таяқшаларына қарсы дәстүрлі дәрі-дәрмектің дәрмені аз. Философия ғылымының докторы Алдана Ғалиева осылай деп есептейді. Себебі 2 сағат сайын қабылданатын емге адам ағзасы үйреніп алады. Салдарынан зиянды вирусты түбегейлі жою үшін науқас жылдар бойы оқшауланып, ем қабылдауға мәжбүр болады. Бұл оның психологиялық, моральдық жағдайына кер әсер етеді. Ал ғалымның жобасы ондаған дәріні тек бір капсуламен алмастыруға мүмкіндік береді. Егер де біз алынған нано бөлшектерімізге осы дәрілік затты иммобилизациялайтын болсақ, немесе енгізетін болсақ, онда біздің дәрілік зат полимерлі нано бөлшектен баяу босап шығатын болады. Және сол арқылы ауруға шалдыққан адам уақыт, мысалға, тәулігіне бір немесе екі рет қанақ дәрілік затты ішуі мүмкінді. Сонымен қатар уытылығын азайтуы мүмкін. Ғалымның бұл жаңалығына гонконгтық ғалымдар қызығушылық танытқан. Осы бағытта зерттеулер жүргізіп жатқан Чэнг Сиу Ин полисахаридтермен олардың кешендерін пайдаланып, нано тасымалдаушыларды әзірлеу жобасын жалғастырмақ. Осы бағытта ұзақ жылдар бойы жұмыс істегендіктен ғылыми ізденісті Қазақстанда жалғастыру қызық болды. Қазір өз жобаммен қазақстандық ғалымдардың жобасын салыстырып, тәжірибе бөліссек деймін. Мысалы, өз басым дендримерлерді зерттеймін. Ол дәрі тасымалдауға жақсы мүмкіндік ашар еді. Аталған зерттеу жұмыстары Бөкетов атындағы университеттің химия факультетінде жүзеге асып жатыр. Бірақ арнайы лабораторияның жоқтығынан тышқандар мен жан-жануарларға эксперимент жүргізуге мүмкіндік жоқ. Сол себепті ғалымдар жобаны терең зерттеу үшін қолдау болса дейді. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет. Ал Шымкентте жылыжай кешенінің иелеріне коммуналдық шығынның 20% өтеуге субсидия төлене бастады. Көкөніс өнімдерін өндірген 23 қожалыққа газ, электроэнергиясы мен қатты отынға кеткен шығындар үшін 341 миллион теңгеден аса қаржы аударылды. Бұл туралы ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының өкілдері мәлімдеді. Сондай-ақ аймақтағы қожалықтарды қолдау үшін 560 тонна тыңайтқыш үшін де субсидия төленбек. Тұқым шығару шаруашылығын дамытуға 12 миллион теңге бағытталған. Стандарттау жүйесі арқылы сертификат алған шаруашылықтарға бюджеттен 700 миллион теңгеден аса қаражат қаралып отыр. Биылдан бастап жылыжай кешендерін салып, оны кеңейтуге инвестиция құю кәсіпкерлердің шығынын субсидиялау 25%-дан 30%-ға көбейтілді. Бұл отандық өнімдердің импорттық тауарларға бәсекелестігін арттырады дейді мамандар. Қалалық бюджеттен 767 миллион теңге осы жылыжай шаруашылықтарын субсидиялауға қаралды. Ол жерде фермерлік жылыжайларға 1 гектарына 4 миллион 858 мың теңге, ал өнеркәсіпті жылыжайларға 1 гектарына 8 миллион 128 мың теңге. Өнеркәсіп сәйкесінше жоғары, себебі ол жерде шығындар да фермерлік жылыжайларға қарағанда жоғары болады. Алматыда аса дарынды қылғалам шебері біртуар суретші Әбілхан Хастеевтің 120 жылдығына арналған мерейтойлық көрме ашылды. Экспозицияға Әбілхан Хастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінің коллекциясынан 300-ден астам көркем және графикалық туындылар қойылған. Суретшінің бай мұрасы еліміздің көркем сурет өнерінің алтын қоры саналады. Әбілхан Қасиевтің шығармашылығы кеңестік Қазақстанның көркем шежіресі. Бұған Түрксіб, Талас өлкесі, Қапшағай даласы, Ақсай карьері, медеу картиналар дәлел. Ал суретшінің шығарма желісімен, кейіпкердің әңгімесімен салған картиналары шынайылығымен ерекше дейді өнертанушылар. Мәселен, революционер Әліби Жангелдиннің әңгімесі арқылы салынған Ленинмен кездесу картинасында ұсақ детальдар да суретшінің қаламынан тыс қалмаған. Бүркітші картинасында да суретші әсірелеуден гөрі дәлдікке басымдық берген.
әрине суретшілер асырасы деп, оның көркейті отырып жазуға ұмтыламыз деп, сол жай қарапайым суретшінің егер бүркітші деген шығармасын, не, Абайдың бүркітші шығарғанға деген өзінің өлең жолдары бар ғой, соны менен дәлме-дәл ұқсас келеді, аттың өзінің сол қалпын келтіру ойланыңыздаршы, егер сіздер басқа академиялық білімі бар суретшілер қарасаңыздар, аттарының өзі ерекше бір тұлғаланып тұрса, бұл жерде суретші дәлме-дәл сол аттың, қандай күйде отырған. Сондықтан бұл суретші Әбілхан Қастеев шынайылықты сездірді, бізге шынайылықты жеткізді. Когда время прошло, знаете, смотрим. Араға уақыт салып, сол дәуірдің сол суретшілердің шығармаларына қарасақ, социалистік реализмді айналып өтуге болмады ма деген ойға қаламыз. Бірақ Әбілхан Қастеевтің шығармаларына қарасам, дәуір талабының шеңберінен шыға алмаса да, картинада мейірім мен жылылықты байқаймын. Ол мұны шығармаларында шынайы түрде жеткізеді. Қалыптан да шықпай, әсерді де бере білу шеберліктің шыңы дер едім. Мерейтойлық көрмеге суретшінің түпнұсқа еңбектері қойылған. Олардың қатарында көрілмен назарына көп ұсынылмаған шығармалар да бар. Сондай-ақ суретшінің жоғалып кеткен картинасына жасалған ескізде көрмеден орын алған. В экспозиции представлены. Көрмеге Қастеевтің бір шығармасына жасалған эскиз қойылған. Ол кезде басқа республикалардың коммунистік партиялармен бірлескен тәжірибе алмасу шаралары ұйымдастырылып, делегациялар келген. Сол кездерде Қастеевке колхоздың еңбек көрінісін салу туралы тапсырма берілді. Ол қант қызылшасымен аты шыққан колхозды еңбеккерлерді бейнелеген үлкен көлемдегі картинаны салып шығады. Өкінішке орай, бұл картинаның түпнұсқасы жоғалып кетті. Оның қай жерде екенін хабарымыз жоқ. Қазақтың ойы өрнегі Әбілхан Қастеевтің шығармашылығының тағы бір ерекше бағыты. Көрмеде суретшінің эскизі бойынша жасалған кілемдер де көрермен назарына ұсынылды. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы. Жаңалықтарымызды мына қызықты ақпаратпен аяқтайық. Кеңес одағының батыры, Ұлы Отан соғысының ардагері Сағадат Нұрмағамбетовтың еш жерде жарияланбаған суреті Алматыда көрмеге қойылды. Фотосурет 1943 жылы түсірілген, кездейсоқ кадрда 19 жастағы Сағадат Қожахметұлының сапта тұрған сәті бейнеленген. Фотоның қай қалада жасалғаны және кімнің түсірген әзірге белгісіз. Ол зерттеушілердің еншісінде көрмеде қарулы достарымен түскен және қан майдандағы ерлігі үшін 1945 жылы кеңес одағының батыры атағын жатқан суреттері де бар. Еліміздің тұңғыш қорғаныс министрі және халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына арналған көрмеге батырдың жеке заттары да қойылды. Көрмеміздің негізгі мақсаты бұл өскелең ұрпаққа, қазақстандықтарға әскери патриоттық тәрбие беру. Ерекше атап көрсететін бұл әрине Сағадат Қожахметұлының киім үлгілері. Бұл қысқа киім үлгісі және де плащы көрсетілген. Біздің көрмемізде сол халық қаһарманы атағын беру жарлығы және де оның алтын жұлдызының енді көшірмесі қойылған. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.